Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін, короче, мен Кәусар мен Аминаны аңдитын болам. Че-то далаға көп шыққыш болып кетті да, еще ұлдармен ойнап, короче, сөйтіп жүр. В общем, бүгін шындықты білетін боламын. Маған ештеңе айтпай жүр. В общем, аңду басталды. Үйде қазір Кәусар ғана бар. Амина баяғыда далаға шығып кеткен. Оны қазір далаға шығып аңдитын болам. Қазір Кәусар не істеп жатыр? Жаңа бір жақтан жынданып келді да, үйге кіріп жатып алды. Абдыраш тоже далада. Так что, қыздар, менімен бірге болыңдар. Бастаймыз, бірге аңдитын боламыз. Иә, қазір қаншаларда шығамыз? Иә, қош, ема, маған да жазды ғой. Ой, онда сен давай маған кел, иә, давай маған кел, күтемін. Айттым ғой, қыздар, короче, неғып жүр деп. Ойбай деген не ол, ойбай деген? В общем, біреумен сөйлесіп жатыр. Қайта мен көрген жоқ. Кофе ішіп аламын да, короче, қазір Аминаға шығамын. Амина далада. Привет. Что, не істеп жатсың? Сол саған келгенмін ғой. Ей, осы жерде айта берші. Жүрші, далаға шығайықшы. Айта берші. Ой, аналар мына жаққа тығылып тұрсын, мына жақтан қарамасын. Ё-моё, қош. Бісміллә. Қайда кетті? Келе жатыр. Мынаны өшіріп тастайын. Білесің ба, сегіз бір ауыл бар емес пе, иә? Андай шашының қисық қисық сап сары бар ғой, аты Санжар ше. Сөйтіп жолдың біздің көшеге берген ғой. Шын айтамын, волейбол ойнайды екенбіз. Алихан, бері кел. Алихан, неге волейбол ойнайды? Кешкісін сағат 7-лерде келеді, Айзель Ермен келеді. Ема, Ерте ұмытып кетіппін ғой, есіме вообще шығып кетті. Жүр онда, дайындалайық. Короче, қыздар, шықтым. Бәрі далаға шығып кетті. Уже қазір аңдитын боламын. Так, көшеде ешкім жоқ. Олар мына көшеде болуы мүмкін. А мені ана жаққа не апарып тастайсың ба? Иә. Отырайын ба? Көтере ма ана мені? Ойбай, тұрады. Ал, давай, жүр. Ана жақта Аминалар кетіп бара жатыр. Ойбай, мама. Е, қайда барасыңдар? Ма, кетіп жатыр. Алларды басып кетті ғой, мен алларды аңдайын деп жүрмін. Не істейтіндерін. Рахмет, жаным. Қанша такси? Болды, алларды ана бұрышқа барып тасташы, мен бұрышта. Мама? Иә. Мен мына жерден түсіп қалайын да. Немесе қайтып қойып жүрмін, иә? Давай, рахмет. Ойбай, ойбай, бісміллә. Рахмет, күшті екен машина, машина екен. Давай, мені көрген жоқсың, иә? Ана жақта келе жатыр. Қазір маған, короче, ана таудың артына тығылып қалу керек. Көрсе көрінбеу керек бұл ғой. Қастарынан өтіп кеткенсің ғой. Келе жатыр, әне. Екеуі, мне кажется, магазинге бара жатыр ау деймін. Ё-моё, осы көшеге келе жатыр ғой еще. Мама. Короче, мынандай дәу талдың артына тығылып қалды. Мама. Шүкір. Бісміллә. Мамадан алды. Ё-моё. Короче, мына көшемен барам. Олар ана жақпен кетіп бара жатыр. Қыздар, ал кеттік. Короче, қыздар, мә, еңкілдеп кеттім. Аналардың арттарынан жүремін деп. Еще тығылып, аңдып жүрген өзі жаман екен. Аналар кетті ары қарай. Мен тездеп жүру керек. Мынаған маған қарап қояды ғой, бас істемей ма деп. Кішкентай балаларды аңдып деген секілді. Ойбай. А то арттарынан былай ашықтан ашық жүрсем, олар уже көріп қояды. Ойбай, аяқ киім киіп жатыр дұрыстап. Болды, кетті. Ақырын жүрейік. Өлдім, қыздар. Кірді ал. Не алайын деп жатыр мынау? Ё-моё, мыналар не алды? Кән, көрейікші мына. Ёп, башыма горело. Ей! Сына ма берген? Ей, берген мында. Көрсет ананы. Мен жаңа көріп қалдым сырттарын. Не анау? Ештеңке. Амина, әкел, мен көрдім. Мынау ғой, мынау. Кәусар, әкел. Арттарыңдағын бер, быстро. Бастарың істемей ма? Ой, біз жай ана неге алғанбыз? Не алдың? Жай. Сен қуасың ба? Біз жай дәмін көрейік дейміз. Сен не алдың? Ал, көрсет. Ештеңке, жоқ. Қайда қойдың? Амина, мамаңды алдап қалып болмайды. Ей, сендерге ішуге болмайды, қуасыңдар ма? Дәмін көрейін дегенбіз. Қуасыңдар ма? Еще бір бірден атаң басы білесің ғой, Амина. Мыналарың не? Жоқ, мыналар халал. И халал болса да, бұл зиян екен, білесің, иә? Өліп жатқандарын естідің ғой, инстаграмның бәрін көріп жатсың ғой. Бір рет алып көрейікші. Сендер, значит, ішіп жүрсіңдер бұрыннан, иә? Жоқ, біз жай дәмін көрейін дегенбіз. Сол ғой. Е, екеуің менің құлағымнан теппеңдер. Шын айтшы, біз дәмін көрейін дегенбіз. Ерікпе, бар, Амина, орнына қойып. Қуасың ба? Мен саған ақша беріп жүрсем сабағыңа, сен оны жинап горилла алғаның қалай кетті? Аңдыға, ей, ол жақта тұр ғой. Ана жақтан көрдім. Мә, мына екеуің қуады екенсіңдер ғой. Енді не аңдып жүрсіз бізді? Мен аңдымасам, сен деген ішіп кетейін деп жүрсің ғой. Енді жай біз дәмін көрейін дегенбіз. Қуасың ба, Амина? Болмайды, жүріңдер, қайтамыз. Мыналарың қуады екен ғой. Жүр. Барыңызшы. Сосын мен кеткеннен кейін, ей, Кәусар, қой, болды тез. Сен мамаңа звондап айтам. Болды, ертеңнен бастап ана сыныптың группасы бар ғой, соған звондап айтатын боламын. Позорларың. Болды, болды, кешіріңізші. Қуасың ба, Амина? Ішпе. Екеуіңе ішіп жүрсіңдер тығылып. Дура. Мама, енді мен қайдан білейін? Сен бәрін білесің, сен бәрін білесің. Наз, енді сөйтіп іш, папаңа айтсам, сен. Қойсаңшы, қыздануға болмайды, білесіз ба? Ойбай, мынаны қара, сен де мамаңа айтамын, ей, оңбаған. Қойдым, бір вопрос алып кетейін. Жүр, болды, тез қайтамыз. Жүр. Мама, біреу ғана алып, хотя бы бір пул алайын. Ауырмашы, саған вообще болмайды, Амина. Мынандай түрде кішкентай ғой мынау. Қуасыңдар ма? Таста, Амина, бол, тез, ерітпе. Энергетик ол, энергетик неше түрлісі бар. Жүр, жүр, таста, болды. Мамаңа айтамын сен. Ерікпе, Амина, ондай вообще саған ішуге болмайды сендерге. Ей, ішуге болмайды саған. Сок ал лучше. Е, міне лимон. Сендерді Лимонад деп хотя бы Болды, все, мохито. все, все, жүр, кетті, қайтамыз. Сендерді аңдығаным жақсы болыпты. Ё-моё, үстеріңнен түстім ғой, оңбағандар. Ужас. Амина, сен приколың бытышын шығарам, ұқтың ба, оңбаған? Шынды қыз. Прикол ұстап, мына қызын жүрсің. А. Міне, мамасы, көріңіз, мына видеоны жіберемін. Мыналар деген ішіп жүр. Қыз ғой, иә, ішіп жүрді. Ішіп жүр мыналар салынып. Сізге динозаврға айтамын. Болды, давайте жүрейік қазір. Амина, қайттық. Жақсы. Не, міне, міне. Оңбаған бар, вообще ужас. Аңдыған күшті болып тұр. Болды, жүріңдер қайта. И хотя бы сондай жеңдер. Давайте тез. Мыналарды аңдайын деп өзім посылкамды алып алдым. Жақсы болып Каспийдан келген. Жүріңдер. Рифлены алмадың ба? Қойшы, ана сыр жаман. Дәм Мамам жаман. да біледі екен ғой тата. Иә. Я же знаю уже. Давайте кеттік. Ана жерде кассирлар отыр, ойбай, тұра тұр, мынаның несін өшіріп. Вообще соткаға кіріп кетіпті. Ойбай. Соткаға кіріп кетіпті. Ей! Не істеп жатсыңдар? А? Жай видео қарап. Тіптен қарамайсыңдар ғой. Соткаға кіріп кетіпсіңдер ма? Мама, не істеп жүрсіз? Жай сендерді қарап жүрмін, не істеп жатыр екен. Сендер волейбол ойнаушы едіңдер ғой, не ойнамай жатсыңдар? Ешкім жоқ. Допта. Нешеде жиналасыңдар сонда? Иә, қазір 8 бұдағы Санжар келеді. Ол кім? Айзеренің досы. Өлә, өздерің жеті оқып, сегіз бұда нелерің бар? Басқа жақтағы досы. А? Диана, сенің не досың келеді? Мә, мыналар бар ғой, ужас. Сағди келеді. Нешеде ойнайсыңдар? Мен де шығып ойнайын. Келем онда, сендермен ойнаймын. Не? Тауып алып түнде қаласың. Е, Санжарларың анау ма? Үшеуі шықты ғой ана жақта, үш бала. Фу, бля. Фу, бәк деп қойып, мен кеткеннен ойнайын деп тұрсың ау. Фу, бәк деп қойып. Соны айтамын. Лох. Соны айтамын. Французский болып күштірек қой. Әне, ана жақта күтіп жүр ол да. Кәусарлар ғана маршруткаға дайындалған. Қайсы? А, неше қыз? Е, маған жіберші. Алты қыз ба? Алтау. Маршрутка деген немене бәле өз бітпейтін. Қой, давайте, мен кеттім, қыздар. Амина, ана жақта жүр, шақырыңдар. Ей, қыздар, мыналар естімейді вообще. Давайте. Ана жаққа қарасаңшы. Қай жаққа? Сәлем. Кіммен сөйлесіп жатсың? Әнің Кәусар. Неше талпақ, ужас. А, сабақтарыңды оқы быстро, тез. Мама, әбдеш басқа жақта жүр. Болды, тез сабақтарыңды оқыңдар. Мама, әбдеш Таяқ басқа жақта жейсіңдер. жүр.